жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Балаңыз ауырып отырған айтсаңыз да, азаматтық уәжіңізді айтып білдірсеңіз де, олар қабылдамаған сияқты, иә? Өзіңіздің айтуыңыз бойынша. Атыңыз кім болады? Али Қазы. Али, қараңыз. Сағат нешеде тоқтатты сізді? Астана уақытымен сағат 9:50 шамасында тоқтатты. Қай жерде тоқтатты Шымкент қаласын? Жүрек жолы көшесінен Нұрсұлу көшесіне солға бұрыла берді Астана. Өзіңіз Шымкент қаласының тұрғынысыз ба әлде Шардара ма? Жоқ, Шардара. Шардара. Шардарадан не үшін келдіңіз сіз? Балам осында больницада жатқан, сол больницадан шығарып алып кетіп жатқан мен. Қанша уақыт жатты больницада? 10 күндей жатты. Ем қабылдап жүрсіздер уже. Не себеппен? Басында бір жарасы бар болған сияқты. Жарасы қан басына. Жарасы асқынып келіп соған жатқан еді. Іріңдескен ме? Иә, іріңдік. Алла шипа берсін ұлымызға. Иә, не дегенмен біздің енді билік басшылар бұндай кезде жәрдем беру керек қой, өкілеттіктері. Сіз олардан жәрдем сұрадыңыз ба? Иә, жәрдем сұрадым. Жағдайым түсіндіріп айттым. Балам көріп тұр өздері де. Балам да қиналып тұр. Әкімшілік қатамаған. Егер ереже бұзған болсам, әкімшілік қаттаманың бірде жетін талаптарына сай бәрін дәлелмен келтіріп толтырып беріңіз. Мен штрафтан ештеңеден қашпаймын, төлеймін, толтырып беріңіз. Бірақ баланың өмірін сақтап қалайық деген мақсатта айттыңыз ғой. Ертерақ кетейін, мен тағы баратын деп көршілердің жерім бар дедім. Сөйтіп білмеймін, анау бейтаныс полиция қызметкері эмоциясын ұстай алмай ма, ашуланып білмеймін не үшін айтып отырғанын. Нөмір шешеміз деді ма или эвакуатор шақырамыз деді? Эвакуатор шақырамыз деп 3 сағат уақытымды алып мен 3 сағат күттік. Сөйтіп эвакуатор бос емес деген, бос эвакуатор жоқ деп 3 сағаттан кейін номерім шешіп алдым мен. Түсіндір, қанша түсіндіріп айтсам да түсінбей. Сонда қазір Қазақстанда заң осынша қатал болып кеткен ба сонда? Сабыр болыңыз енді. Эвакуатор келеді ма? Қанша уақытта келеді? Айттық, сұрадық эвакуатор, иә? Келген уақытын көремін. Кешке келсе, кешке дейін тұрамын ба мен сонда? Иә. Сіз кешке дейін ұстап тұруға ақыңыз бар ма сонда? Бар ғой, иә? Мен задержанныймын ба? А? Кешке дейін ұстап тұрасыз ба? Мен сіз автокөлік басқарасыз, сол бойынша ақымшылық. Кодекс 597-ші. Жаңа неге келмеді онда эвакуатор? Заң қатал емес. Бізде заңдар көріп тұрсың ғой десем, сен балаңды пайдаланып жатсың ба сонда, неден кетіп қалуға дейді. Мына жерден кетіп қалуға балаңды пайдаланып жатсың ба? Сіз баланың жарасын көрсеттіңіз ба? Ашық зары жара ма көрмеді? Бағана бір зеленый құмал жағып басында орап қойғансыз, иә? Соның өзінде көнбейді. Не деген қатыгездік деймін да. Бұл кісі звондады, жылап өксіп звондағаннан кейін, жан айқайымен звондағаннан кейін мен өзім ем қабылдап жүрген каплицамды тастап бұл кісіге келген болатынмын. Ары қарай бүгін 23 маусым. Қараңыздар, 22 маусым әкімшілік соттың алдында бір дөкейдің көлік құралдары, 70-тік Камри көлік құралы құқық бұзып, неположен парковка местіге қойып қойып, номер 300 МВД-01 деген көлік құралы, оны қазір видеоға салатын боламыз. Соның заңсыз тұрғанын дәлелдеп, біз полицияға звондадық, 102-ге звондадық, группа быстрый реагирование деген чат бар. Жаңағы тез іс-қимыл, жедел іс-қимыл атқаратын бір чатымыз бар біздің полиция қызметкерлерінің ашқан. Сол чатқа да тастадық, жүрекке де тастадық. Бір сағаттан кейін полиция келді. Сол кезде эвакуатор сұраған кезде қалалық жергілікті полиция басқармасының бастығы Мылтықов Ұлықбек ағамыз өте тамаша, өз жұмысына пұқта, белсенді ретінде қазақ елі үшін кәдімгідей қызметін атқарып жатырған бір біздің бастығымыз бар полицияның. Сол кісі айтты, асеке, қазір көлік құралдары, эвакуаторлар бәрі бұзылып тұр, кешке дейін шығып қалар мүмкін деді. Полиция барып номерлерін шешіп алады, егер заңсыз тұрған болатын болса деді. Сол кезде полициялар келген, дөкейдің көлік құралдарының номерлерін шешіп алды. Енді менде бұл жерде бір сұрақ, сізге эвакуатор жіберді ма? Сіз эвакуатор күттіңіз ба? 9:50-ден бастап біз барған кезде 14:30 еді шамасы. 14:30-да бардық. Примерно 4:30 сағатта? 4:30 сағаттан бардық. Ана? 4-5 сағат. 4-5 сағат. Мен өзім 4:30, 4 сағат 40 минуттан кейін барғам сенің қасыңа.
Sen 9:50'de звондадың, мен 14:30'da бардым сенің қасыңа. Сонда қараңыз, енді бүгін 23 маусым болып отырған оқиға, адресін айтып өттіңіз. Сүйтіп не істеді? Не істі әрекет істеді олар? Эвакуатор шақырамыз деді ма? Эвакуатор шақырамыз деді. 3 сағаттай күттік эвакуатор 3 сағат шамасында. Міне, 23 маусым 11:16 ма бір звондап отыр. 16:30. Эвакуатор тұтқа жіберді, бос емес екен. А, эвакуаторлар бос емес те. Бірақ сіздің балаңызды қайда алып қаласыз эвакуатор келген жағдайда? Қайда барасыз? Мен өзім барақшама, машинам болды, шапара жетеді, бейнім біліп болған. Мен айттым, такси жалдап кетеді, ақшам жоқ, мен машинамен кетемін. Айфон толтырыңдар, бұл жібер, ақшам болмай төлеймін өзім. Сен жоқ, біз сені смес машинамен қолысқа барласаймыз. Мен қолысқа бармаймын дедім. Қолыс деген не ол? Жаңа шардараға жүретін аялдама. Аялдама. Иә, автостанция. Сол жерге апарып тастаймын дейді. Мен ол жерге барып түсіп қалмаймын дедім. Колысқа апарып тастап, ол негізі әңгіме ақшада болған жоқ. Ол мен жалғыз өзім салон жалдап кете алмаймын ол жерде. Адам көп болады. Анау басында. Мүмкін бір заражение, ана әлсіз, иммунитет әлсіз болып. Баламнан басқаларға да жұғуы мүмкін. Сөйтіп жалғыз өзім машинамен алып шыққан болады. Соны айтып түсіндірдіңіз ба полицейлерге? Оның бәрін түсіндірдім. Сол сен баланды өзің пайдаңа осы жерде қолданып тұрсың деді бала. Номерін шешіп сол кезде техникалық ахуалар болып терезелері жабылмай қалды машинаның. Сөйтіп көмек сұрадым, шетке шығарып қояйық. Тура остановкада тоқтады, тоқтатқан жерінде тоқтай салдым мен де. Шетке итеріп шығарып жібердім, енді номер жоқ, айдай алмаймын ғой деп. Сіз нарушительсіз, нарушитель. Сізге эвакуатор жібермей, номерін шешіп алды. Номер шешіп алды. Сіздің азаматтық лажыңызға қарамастан. Көмек сұрадық қой, біз бас тарттыңыз ғой, дұрыс па? Сіз қалай нарушитель болып, менен көмек сұрайсыз, заң талаптарға бағынбайсыз. Сол айдалаға тастап кетті. Онда мен тастап кетсем, ашық-шашық тастап кетсем, жауап бересіздер ма десем, жоқ, біз сенің машинаңа жауап береміз. Кетеміз деп айтасыз ба? Машина қаламыз ба? Қалай? Кейін салынған, кейін салынған басқарма. Бұл мүлкі ғой. Мүлкін сұрай деп басқарма. Мүлкін сұрай деп басқарма. Неге ашық-шашық? Терезелер жабылмай қолтан барады. Сарбүлке қойсын хотя бы. Тура өшіруге болады. А, тура өшіруге ма? Тура өшіруге болады. Ашықтан шашып қолтан бай жаңа. Сіздер жауап бересіздер ма машинадан? Жоқ, жоқ, өзіңіз жоқ. Сынып қалды ма? Иә, кнопкасы асты. А. Болды. Мақұл. Енді қандай да бір техникалық ақау болғандықтан, сізде мемлекеттік стандартқа сай емес болғандықтан көлік құралыңыз тоқтатты. Терезесі жабылмайды. Енді қараңыз, бір сұрақ. Терезеңізді сіз істетпей тұрып шардараға шығып кетейін деп отырсыз ба? Енді әділ болсын деп отырмын да сұрақ. Әлде жұмыс оны жаңағы жөндеу орталығына барып істетпекшісіз ба? Жөндеу орталығына барып істетемін. Сол жерге де шақырдым мен электрикті. Қазір менің инструменттерім жоқ. Қатын көпірге алып барайық, істеп беремін деп. Сол жерде гайлерін алды, электрик өзіппен шақырдым. Кнопкасын ауыстыру керек, бұл жерде инструменттерім жоқ дедім. Кнопкасы кетіп қалды да иә. Сол баламның ана ауырып тұрғанын жылап жатыр балам ар жақта. Мен мына жақта сөйлесіп тұрмын жаңағы полицейскийлермен. Көріп тұрып соның бәрін көріп тұрып мен оны балам анайтып жатыр бүйтіп жатыр деп оларға неғып жатқан жоқпын, балымды айтып жатқан жоқпын. Өздері көздерімен көріп тұрып соны істеп жатыр да. Сонда жаңа Қазақстан деп президентіміз қанша жолдауларында айтып жатыр. Сонда жаңа Қазақстан деген осындай ма? Сонша қатал болып кеткен болсын. Біздің ішкі істер министрлігі де айтып жатыр ғой. Қазір біздің ішімізде ішкі істер министрлігінің басқармасында қызмет атқаратын кибер полициялардың қылмыстық іске баратыны, құқық бұзушылыққа баратыны, сабыр қылыңыз. Жаңағы салғырттықпен қызметтерін атқаратын білімсіздік өзіміздің ішімізде, өзіміздің ішімізде тазалаймыз деп, по-моему, қазір сәті келіп тұр осының. Яғни сіз азаматтық уәжіңізді айттыңыз, балаңыздың ауырып тұрғанын көрсеттіңіз, көрсете сенбейді бағана балаңды сен айлакерлік қылып осыған пайдаланып деп жатырған енді ол дұрыс болмады. Мүмкін қолыңызда дәлеліңіз бар ғой, видео бар ғой, сол кезде түсірдіңіз иә, ол сенбеді иә. Шымкентте бірақ бәрі заңды болушы еді. Бүгін осындай нәрсені естіп өзіміз қабырғамыз қайысып не дерімізді білмей отырмыз. Қазір бүкіл видеоларды жинап дәлел ретінде шығарып құрметті Марат Ахметжанов Мұратұлы, сіздің назарыңызға болады осы видео. 102-ге звондадыңыз, қай кездерде звондадыңыз? Бізде телефонда запись бар ғой, если что, соны записке... 12:37-де звондадым бірінші. 12:37-де? Сені 10-да тоқтатқан, 9:50-де тоқтатқанда, 12:30-даға дейін не істедің? Сразу звондамайсың ба? Сөйлендік деді, одан кейін 1 сағаттан астан уақыт өткеннен кейін 13:41-де звондадым.
Bir saat vakit oldu. Ne oldu? Kazı sizde posam dedi de sol göçüp tasadı. Ondan kim de 13.45 tez ondan mı kötürgün yok. Subhanallah 2 saat ya. Cüzekke kança vakit oldu kütkeninizde? 2 saat oldu. 2 saat. Hoş yerde zondandı da lan? Hoş yerde. Sizde bana mağanın 12'de mi haberlasın der o? Kazı neşe oldu? 2'de nasıl? Ben ya? 9'dan beri sattım. 9'dan beri saat. Bala tamak jemedi. Баланын асказан бузуп кесек. Мына ма басын эмдетип атса болот. Ала. Мына дарылары калтамда отур. Касык болмай да берейин десе. Касык бол. Май жатыр дейт. Мен соловойдан неден табу керек? Мүмкүн касыкка тауып беретин чыгар? Сурадыңыздар ма? А? Сурамадыңыз ба? Касык сурап көрмөдүңүз ба? Касык тауып бериңиз, балага дары берем деп. Сураңыз. Мына үндүн полицейлери сыяктар. Адам өлүп, ишек шабагы шашылып аткандан кийин келет. Biz geldik de. Elde onlar bir cüzükke zvandap kelmen derdi deyip durgan çağır. Ne degen sonunda ya? O yerde çoğudun neler bar şa? Bağanağı toktatılgan yerinde. Kiyinen makul siz yanda nomeriñizi şeşip alıp ketti. Süt niye siz kölip kuran baskardınız? Niye mecbur boldunuz kölip kuran baskaroğa? Men joldun boyunda durup maşina. Terizde jawılmay kaldı. Men balamdı jaña bir jerge alıp barıp tak körsetim kerek boldu. Jılap ketti balam. Süt ja полиция кызматкерлеринен биринчи көмөк сурадым. Шетке айтып, парковкага хотя бы кыргызып кетейик деп. Ошону алар көмөк бергенден баш тартты. Неге сиз халыкка көмөк көрсөтпөйсүз ба десем, сен нарушительсиң дейт. Нарушителге көмөк көрсөтпөйбүз дейт. Менга багынасыз ба, багынбайсыз ба? Мен айдалага машина таптап кеттим. Хаттама толтурулдум, сотто жолгонбуз, болду деген айнем жок. Одан кийин эмне үчүн заң талаптарга багынбай мемлекет белгиси сактаган башкарат? Баласы жылап кеткен, баласы эмне істейт? Ашкасы тасап кеткен мен айдалага. Сонда Эй, қалтасында тиіні жоқ. Ма, оған толтырдым, толтырып берсең мақұл. Қалтасы сондайға қарастырылған ба? Қалтасында ақшасы жоқ болса, машинасын бизнес номер басқара берсін деген қарастырылған ба? Сендер қарадилер орган емес пе? Халыққа қызмет етемін мен. Халыққа қызмет етемін. Одан кейін жол қозғалысын жолдың халыққа қызмет етемін дейді, көмек сұрадық қой біз. Парковкаға қойып жіберіп, итеріп деп бастаттыңыздар ғой. Мен сізді бірінші. Бірінші тоқтату себебім 590-шы баптың 5-ші тармағы бойынша. Жоқ, мақұл, тоқтасаңыз. Көмек сұрадық қой біз, бастаттыңыз ғой, дұрыс па? Сіз қалай нарушитель болып, менен көмек сұрайсыз? Заң талаптарға бағынбайсыз. Нарушитель деген сізге қылмыскер ма не сонда? А? Нарушитель. Мен сіз қатазаның 1-ші бабының 1-ші тармағы не жазылған білесіз ба? Мен айтқан жоқпын. Нарушительдер, яғни көмек сұрай алмайды екен полиция қызметкерлерінен. Өз нарушитель жасаса басқа көмек көрсетілмейді екен оларға. Яғни конституциялық құқығы азаматтардың қайда қалды сонда? Нарушение жасады болды ма? Бұрмаламаңыз оны. Жоқ, нарушение жасады көмек көрсетілмей ма? Сіз неге көмек сұрадыңыз мені? Айттық анан қауіпсіз аймаққа итерісіп қойып жіберіңіз деді машинаны. Мен сол жерде тұра берсін деді. Ашық шашық тұра ма? Баланы қай жерге апару керек? Болды, үш жақ. Балам жылап кеткен соң мен амал жоқ. Баратын жермеден жүріп барамын, не болса да көремін дедім да. Жүріп кеттім. Енді артымнан аңдып келіп қайтып ұсталды сол экипаж. Мен сонда бір мындай үлкен бір қылмыс деп қойған сияқты сезініп кеттім. Бір қылмыскерді ұстағандай екі экипаж болып 6-7 полиция келіп ұстап мені бір 2-3 жастан оқып жүргеннен кейін қайтып арқамнан аңдып келіп ұстап отырды. Уже анда артыңыздан аңдып жүр, иә? Иә. Мен бірақ ешқандай қарсылық көрсеткен жоқпын. Құжат бәрін бердім. Олар мен 667 бойынша бағынбай жатыр деп тағы бір группаша. В общем, 4 экипаж келді ол жерге. Мен айттым, мен бір аса ауыр қылмыскер ұстаған жоқсыздар. Маған бұл әуре болмай басқа жұмыстар бар шығар. Бір экипаж болса болды ғой деген. Мен старшиім, екінші старший екен. Мен старшиім осында болуым керек деп. Балам ыстық. Уже 6 сағат, 5-6 сағат болып кетті. Балам қиналып, температурасы шығып, машинаның іші ыстық. Ол балам түгіл, дені сау өзіміздің өзі қиналып кетті ғой. Күн деп жайсыз болып тұр. Мен де сол жерге бардым, 14:30-да. Бір 15 минут сөйлестім ана полицейлермен. Біраз нәрселер айтып түсіндірейін десем тыңдағысы келмейді, бірақ сол жерде қатты шөлдеп кеткенім бар. Рас, шөлдедік, бәріміз де шөлдеп қалдық. Күн сондай ыстық болды бүгін. Балаңыз қанша жаста? 2 жаста. 2 ақ жас па? Аты кім? Дінислам. Алла шипа берсін ұлыңызға. Күннің ыстығында 2 жасар бала қиын ба? Ыстық өтіп кеткен ба? Қазір мазасы болмай жатыр дейді. Скорый шақырып қойды қазір. А, сіз жаңа досыңыздың үйіне әйеліңізді шақырдыңыз ба? Шардарадан? Иә. Шардарадан әйеліңіз келді. Досыңыздың үйіне тастап кеттім балам. Баланы досыңыздың үйіне тастап кеттіңіз. Қазір кім звондап отыр сізге? Досыңыз ба, әйеліңіз ба? Досым, әйел мен келіп жатыр. Мына қараңыздар құрметті ағайын. Шардара мен Шымкенттің арасы қанша километр? 230-250 километр шамасындағы жердегі азаматшаны қоймай шақырып, енді баласына бола ғой. Өзіңіздің әйеліңіз ғой. Аты кім? Мөлдір.
Мөлдір. Мөлдір ханым чақырған баласына қарау мақсатында. Бағана досыңыздың үйіне тастап кеттіңіз, иә? Енді қазір не бала қызы көтеріліп отыр деймін? Кешіресіз, құрметті оқырмандар, тағы бір сұрақ ойыма келді. Сонда осындай әкімшілік бұзушылықтарды орындамағандарды нарушитель деп осындай қысым көрсетіп жатырса, жазасын өтеп жатырған, түрмеде жатқан қазақ бауырларымыз, қандастарымызды не істеп жатырған екен? Бізге ол қараңғы. Жарайды. Жақсы, рахмет, сау саламатты болыңыз. Алла шипа берсін. Біздің офисіміз осы. Жақсы жетіп алыңыз. Жаңа 103-ті шақырыңыз. Жедел қызмет топтарын шақырыңыз. Тезірек қызметін көрсетсін. Балаңызға Алла шипа берсін. Тағы 2 сағат ұстайды. Ішінде кішкентай бала отыр. Жаңа портал жоқ деген, енді бар болып қалды бірден. Бірінші бапты оқып жаттап отқан шығар. Ремен тақса, ремен! Ремен тақса! Я, ремен тақпайды, ремен жоқ, көлік құралын басқарып жүр ма? Қоқпайды шамамын. Анан, не ақтасындыш? Анан, күмісбек, не ақтасындыш? Бездесі мүні? А, олар азан жүрмей ма? Ол автокөлікті қарастырылған ба, қарастырылған ба? А, қарастырылмаған ғой, ремен. А, машалла. Бол, өйін анықтамайсыз ба енді сіз соны? Сіз соны не, палашығып тұра бересіз ба енді? Сиганға барайық кеттік палашайық онда. Келеді өші. Қаша, а, айналып келе жатыр ма? Мына мына жерден жүрді ғой қазір. Мына артады ғой. А, артайын деп жатыр ма? Болды, болды. Ничін қарастырылмаған, иә? Біліп тұрсыз ғой. Бол. Евро 4-ке сай емес. Дәке, сұрағыма жауап бересіз ба, толықтай? Қаз боласасын рап. Жоқ, ол рапыт жаза береді ғой. Сіз осы ғой, сіз жазып атқан жоқсыз. Білмейтін жерлері бар ғой. Айта бересіз ғой, қасыңызда тұра беремін, не проблема. Ма, алмайды мынау. 114 алмайды, бірдеңе. 115 алмайды. Мына астан кірші. Не істегендерін бірақ айтқан жоқ. Не үшін істегендерін. Көтеріп алады. Күмісбек, Күмісбек. Күмісбек, бағана айтқаныңызды растап жіберіңіз, белдігі бар жоғын керек. Қарастырылған ба, қарастырылған ба? Белдік жоқ, ә? Белдік жоқ, ә? Белдік жоқ. А, бұл машина жоқ, ә? Белдік. Иә. А, жоқ. Бұл халық қаражатын алынған ғой. Көрсең бола ма? Болмай ма? Сіздің жеке мүлкіңіз емес қой? Сіздің жеке мүлкіңіз емес қой? Қызмет тұрақты көрікті. Жоқ, дұрыс қой, көрікті. Жоқ, бар ма, жоқ па, көрікті? Бердім. Бұлай не көрсе болады? Иә, сіз көріңіз. Ашта-ашта видеоға көрсетпейсіз ба? Мынау тас қараңғы болып қалды ау. А, жоқ, иә, белдік. Машалла. Кәдімгідей белдігі жоқ машина болады екен. Машалла. Ар жағында салатыны бар ма, язычогы? Мынандай темір, ашин темір, иә? Міне, мына жерде белдіктің орны тұр. Міне, белдік бар. Істемейді бірақ, белдігі бар, міне, тұр. Міне, белдігі бар, белдік тақпайды, белдігі бар. Орап-орап тастаған ішіне, жинап тастаған, қарастырылмаған дейді көлік құралына. Именно, иә, өтірік айтып отыр. Именно мынаның аты не, чайка ма, жүр, маркасын көрейік. Интернеттен қараймыз. Маркасын көрейік, белдігі жоқ дейді, алдайды. КамАЗ. КамАЗ да бар ғой. Бірақ белдік жоқ. КамАЗистер, белдіктеріңізді жинап-жинап алып тастасаңыздар болады екен. Маркасы басқа маркаларын анықтап жатқаным жоқ. Мына көлік құралын саяқ састай енелерін көрейік. Әдемі екен балондары. Алеке? Иә. Сіз хаттама толтыратын курсерет бар ма сізде? Кімге? Жалпы нарушительге. Нарушительге толтырамын, иә. Иә? Мына көлік құралының белдігі бар, бірақ пайдаланбай жүр. Толтырасыз ба? Жүргізушіні және? Бойынша тиісті органға арыз шағымыңыз болса. Сонда әр бір азамат тоқтатылған азаматқа давай арыз жазайық онда. Арыз жазайық хаттама толтырмастан. Арыздан кейінгі арызыңыз бойынша қаралады. Короче, заң жүрмейді десе Қазақстанда. Көлік құралын басқа состояниелері бәрі жақсы, себебі кезінде лавабойлар жарық болған, әдемі қылған лавабойлар бәрі істеп тұр. Кезінде лавабойлар жарық еді ғой, әдемі болып тұр. Бәрі жақсы. Көлік құралын көтеріп жатыр.
Байқаңыздар енді қымбат көлік құрал. Жан бала. Мошке видео шығарып кесе. Бұлар машиналарын жақсы жаңалап апты я. Тек белдігін салмапты да. Техаста емес, дұрыс емес көлік құралымен қызмет атқарып жүр. Біздің Қазақстан Республикасында көлік құралында қауіпсіздік белдігі міндетті түрде болу керек. Бірақ міндетті түрде жоқ белдігі. Мына жерде дополнительный брызговик болу керек бұл жерде. Дополнительный, потому что мынаған тас атып келеді. Дополнительный брызговик болу керек. Брызговик жоқ, қазір пар жанып тұр. Под номерде жанып тұр. Болды, болды. Под номерде бәрі жанып тұр. Я, скошпен жанып тұр, ар жағы жанбайды. Ар жағы жанбайды. Ер жағы жанбайды. Так, Нұреке, Данияр. Данияр, жауап бересің ба енді? Бірінші бабын айтып беріңізші, әкімшілік бұзушылық кодексін. Е, оқып үлгерген шығарсыз. Айтыңыз, бірінші бабын. Не қылсын, сұрақ жауап бізге оқытушысыз ба сізге сұрауатын? Кім айтты оқытушысыз? Білмеймін ғой сұрауатсыз. Мен Қазақстан Республикасының ішкі істер басқармасының қызметкерлеріне менің салығымнан ақша төленіп жатыр сіздерге, айлық төленіп жатыр. Сол айлықты, егер білмейді болсаңыз, кодексті ашып оқисыз. Иә, сол айлықты квалифицированный полицияларға төлеп жатырмыз ба? Әлде білімсіз полицияға төлеп жатырмыз ба? Сол құқығым бар шығар. Мен сізге сұрақ қоймадым. Ауырып жатырған, басын перевязка істетіп жүрген, дәрі беруге дотовой қасық таппай жатыр. Ол дәріні енді сағат 9-дан ана жерде емдетеді. 2 сағат 3 сағатта Шардараға жетіп аламын дейді. Сол жақта уже обедке түскі дәрісін берейін десе, қазір түскі сағат неше болды? Дәрісінің уақыты өтіп кетті. Егер бала сол балаға 2-ден Астана уақытымен 14:41 сол балаға қазір қандай да бір зақым тиетін болса, біздің ішкі істер министрлігі жауап бере ме екен? Осы күнге дейін қандай жауаптар беріп келді екен? Көрейік. Оны да бисмилла. Аш, әлеке. Күйдік, пістік, жандық.